Сәлеметсіздер ма? Практикалық сабақтарды жалғастырамыз. Бүгін екінші практикалық сабақ. Екінші практикалық сабақ. Бұл сабақта автомобиль жолдың трассасын жоспары деген тақырыпты тың бірінші бөлігін қарастырамыз. Бірінші бөлігі дөңгелек қисықтардың радиустарын есептеу. Слайдты қолданыламыз. Бакалавриат оқу бағдарлама бойынша 5B07-45-20 мамандығы, немесе 6B07-306 көлік құрылысы модульдік білім беру бағдарламасының студенттеріне арналған. Автомобиль жолдары пәні бойынша практикалық сабақтар. Сабақтың авторы аға оқытушы Сейдинова, сәулет құрылыс факультеті, сәулет және дизайн кафедрасының оқытушысы. Бүгін екінші практикалық сабақ тақырыбы трасса жоспарын жобалау, бірінші бөлім қисықтардың минимальдік радиусын есептеу және тағайындау. Трассаны жобалау кезінде полигональдік трассалау әдіспен орындайды. Бұл әдіспен жобаландыруды келесі реті бар. Біріншісі, берілген нүктелерді әуе сызықпен қосады және рельеф ситуациясын байқады. Қалай түсінуге болады? Былтыр біз жолдарды іздестіру пәні оқып атқанда айтқанымыз, біздің бақылау нүктелері, яғни трассаның басы және соңы анықталады, ол нүкте ретінде белгіленеді. Сонда трассалау жүргізгенде біз осы бақылау нүктелерді әуе сызықпен қосамыз. Енді трасса тек қана басы мен аяғы емес, соның арасында тағы бақылау нүктелер болады. Сол нүктелер арқылы трасса бізді міндет түрде өтуі қажет. Егер ондай болса, осы бәрі нүктелерді, бүкіл нүктелерді біз әуе сызықпен қосамыз. Сызықпен қосқаннан кейін карта бойынша және іздестіру құжаттары бойынша біз рельефтің, яғни жер бедерінің ситуациясы байқаймыз. Бізді әуе сызық өткен кезде қандай жерде бізде, қай жерлерден өтетін жергілікті жерде ой ма, қыр мен өте ма, өзен, бұлақтар кездесе ма, орман бар ма, немесе тұрғын жерлері кездесе ма. Соны бәрін еске алады, рельеф ситуациясын, яғни несін, жер бедерін түрін анықтайды. Екінші жолы трассаны бір неше вариантын белгілейді. Осы бақылау нүктелерді қосқан кезде әуеден біз әуе сызығын өткіздік, осы әуе сызыққа жақын бір неше вариантын жобаландыру керек. Мысалы, көбінесе екі варианттан кем болмау керек. Екі-үш вариант белгілейді. Сол белгілегеннен кейін осы варианттан варианттар жол өтетін варианттар маңайында тағы да несін жергілікті жерді зерттейді. Тағы айтқандай, қай жерде нелер, орман бар ма, бұлақтар кездесе ма, өзен кездесе ма, батпақтар кездесе ма, или тұз болған жерлер кездесе ма, соны бәрін ескереді.
Әрине, трассаны біз жобаландыру кезінде, біз өткенде айтқамыз бірінші сабақта, бірдай сабағында трасса бағыты өзгергенде, біз бұрылу бұрыштарын нетеміз. Бұрылу бұрыштарды құрастырамыз. Бұрылу бұрыштарды құрастырамыз да, олардың мағынасын, мөлшерін неше градус, неше минут болғанын өлшейміз. Және трасса бойымен басынан бастап бүкіл бұрыштар нөмірленеді. Бұрылу бұрышы 1, 2 деп тағы да жалғастыра береді. Енді бұрылу бұрыштарын қабылдау кезінде біз мысалы орманның қасына өтсе, бүкіл орман болсын, тұрғын үйлер болсын, тағы бір демлер болса, олар бұрыштың ішінде болуына нетеміз, талап етеміз нелерді жоспарлағанда. Содеген варианттарын салғанда, тағы айтып өтетінде, жаңа нелерді, көпір нелерді, өзендерді, бұлақтарды өту ыңғайлы жерлерін таңдауымыз қажет. Содан кейін бірнеше варианттарын жобаландырып, неткеннен кейін оны қарастырамыз да, ең лайықты вариантты қабылдаймыз. Ең лайықты вариантты қабылдағаннан кейін, ол вариант тағы бұрылу бұрыштарына радиусы 2000 метрден кем емес қисықтарды жазып қоямыз. Егер бірінші санатты жол болса, онда 3000 метрден кем емес радиустарды нетеміз, жазамыз. Егер мұндай радиусты біз жазылмасақ, онда СНИП бойынша біз одан кіші нелерді қабылдаймыз радиустарды, бірақ мұнда біз міндет түрде қисық бойымен бираж жасайтымызды қажет болады. Жаңа айтқандай мәліметтерді нау сурет бойынша біз қарастырамыз. Мұнда нау суретте автомобиль жолдың трассасы көрсетілген. Мұнда біз жергілікті жердің ситуациясы, рельефтің ситуациясын ескеріп отырып, нау варианттарды нетеміз. Мысалы, от рельеф қарасақ, нежеде неге жоспарлағанда көбінесе осы немен енісі кішкентай болғанын қалаймыз да горизонтальдың бойымен жүргізгенін қалаймыз. Мысалы, мұнда да горизонтальдың бойымен трасса кетті. Екіншіден жаңа айтып кетейін, мұнда трасса жобаны кезінде өзен кездеседі. Өзенді былай өткенде біз перпендикуляр немен бағытпен өткеніміз дұрыс болады. Егер немен басқа бұрышпен өткізсек, онда біріншіден көпірдің ұзындығы өседі, екіншіден трассаны жалғасу, қапысыз жағынан жүру кішкене қиындау болатыны белгілі. Сондықтан нені трассаны межеге енгізген кезде, осы жергілікті жерге енгізген кезде, салған кезде 90 градустан жақын өзендерді басқа бұлақтар болсын, өткеніміз дұрыс болады. Енді трасса бойынша біз бұрылу бұрыштары жобаладық. Бұрылу бұрыштары, трасса басы болса, жаңыз соңы, трассаның бойымен басына бастап нөмірленеді. Бұрылу бұрышы 1, 2, 3 суретте көрсетілген. Бұл нелерге біз радиустары 2000 метрден, ал бірінші санатты жолдарға 3000 метрден кем емес қисықтарды жазып нетеміз, қоямыз. Жазып қойғанда қисықтармен жүрісі ыңғайлы, жүргізілерге де, нелерге де ыңғайлы болатыны белгілі. Енді дұрыс қисық болды, менде түзулермен жүргенде мынау түзулердің прямая вставка деп атай, бағыттарын бұрымпен белгілейді және қарағашықтығын көрсетеді. Значит, мынау нулевой пикет болса, қисықтың басталуына шейін 260 метр
30 сантиметр ғашық бар. Енді мен жерде бір қисық бітті, мен жерде тағы бір қисық басталды. Мұнда да нелері көрсетілген, ұзындығы көрсетілген, және бағыты, бағыты көрсетілген. Жа, планда айтып еттік, жоспарда біз бұрлы бұрыштардың кестесін кіргіземіз. Мұнда бүкіл элементтері жазылған. Қазір қандай элементтері қалай есептелінетіні біз қарастырамыз. Дөңгелек қисықтың минималдық радиусы, егер бізде қисық виражсыз болса, R минималдық, мына формула арқылы есептелінеді. R минималдық тен V R квадратта бөлінген скобка 127 көбейтілген μ плюс минус и поперечный. Мұндағы V R дегеніміз автомобильді есептік жылдамдылығы километр сағатынан. Автомобиль есептік жылдамдығы сынып бойынша алынады. Әр санатты жолдың өзі есептік жылдамдығы бар. Мысалы, бірінші санатты жолда 150, екінші 120, үшінші 100 километр сағатына тағы да басқа азайып келе жатады. Мю көлден күштің коэффициенті. Көлден күштің коэффициенті 0,15-ке тең болады. Ал и поперечный деген жүріс бөлігінің көлденнің енісі. Поперечный. Сонымен қарап отырсаң, не ғұрлым жылдамдығы өскен сайын, санаты өскен сайын жолдың соғырлым көп үлкен радиусты қажет ететіні белгілі болып тұр мына формуладан. Мынау суретте қисықтың толық несі көрсетілген элементтері. Мынау дөңгелек қисық, круговая, кривая, радиус, белгілі радиуспен жазылып қойылады. Мұнда НК дегеніміз қисықтың басы, КК қисықтың соңы, нежеде ортасы болады. Ал басы мен соңының арасында қисықтың ұзындығы болады. Биссектриса, сосын тангенстер. Б точкасы, бұрлы бұрыштың несі, басы деп айтуға болады. Альфа, бұрлы бұрыштың мағынасы, ол бастапқы бағыт пен соңғы бағыттың арасындағы бұрыш, бұрышпен көрінеді. Альфа, осы бұрыш. Ол градус және минутамен есептелінеді. Егер жай айтып еткенде, мынау бұрышқа, бұрлы бұрышына біз 3000 немесе 2000 километр, 2000-3000 метрден аз радиусты енгізсек, онда бізде екінші не байқалынады. Мұнда на бұрлы бұрышына құрама қисығы жазылады. Құрама қисығы ауыспалы қисықтан переходная кривая, содан кейін дөңгелек қисықтан круговая кривая, тағы да ауыспалы қисықтан тұрады. Мұнда біз на учаскелерде міндетті түрде вираж жасаймыз, ал на ауыспалы қисықта бірден несі қисықтың радиусы өзгеріп отырады. Бесконечный бастап на дөңгелек қисықтың радиусына теңделеді. Ал на учаскі наоборот на радиустан бесконечный бітеді. Сонда на ауыспалы қисықтардың радиустары өзгеріп отырады. Өзгеру заңын мен сіздерге дәрес алғанда айтқам. Бірнеше заңдары бар. Айтамыз, бірнеше заңдары бар. Левнискаты Бернулері, клатоиды дейді, параболы кубичке, параболы тағы да басқалар. Егер мынандай жағдай болса, егер радиус кішкентай, сонда құрама қисықтағы кіргізген болсақ, вираж жасайтын болсақ, онда минимальдық радиусы басқа формуламен анықталады. Вираж қажетті болғанда қисықтың минималдық рұқсат радиусы на формула арқылы есептелінеді. R минималдық тен VR квадратта бөлінген жақшаның ішіне 127 көбейтілген жақша ішіне μ плюс и вираж жақша жабылады. Мұнда
мыналармен біз танысқамыз, и В дегеніміз жүріс бөлігінің вираждағы енесі. Жүріс бөлігінің вираждағы енесі. Виражды, виражды біз не үшін кіргіземіз? Вираж бойымен жүріс қауіпті және комфортты болу қажет. Сондықтан біз шықандай центрге тартқыш күш әсер етпеу үшін, оның мағынасын азайту үшін біз виражды жасаймыз. Енді мына суретте көлденең профильдердің түрлері көрсетілген. Мына вираждағы бір еністі профиль байқалынады. Жалпы бізде көбінесе мынандай екі еністі болады. Жүр бөлігі екі жүріс жолақтан тұрады, мысалы мына жерде. Мынау виражда мынандай бір еністі болады. Ал астындағы топырақ жолдағы орақ тәрізді профиль болады. Сондықтан біз жаңа қисықтарда айтып кеттік, да? Мынау қисықтарда көлденең профильді өзгертіп отырамыз. Мынаның арасында, қисықтың арасында бізде бірте-бірте мына жерде, мына жақта келе жатса, жолдың қисыққа кірерінің алдында екі еністі болады. Ал сосын мына жерде бірте-бірте бір еністі қыламыз мына жерде. Сосын шыққанда қайтадан екі еністі болуы қажет. Қалай жүргізіледі? Мынау суретте вираждың схемасы көрсетілген. Мұнда, мысалы, мынау нүкте қисықтың басталуы, мынау қисықтың аяқталуы. Қисық жаңа айттық, құрама болады. Екі өтпелі переходнойда қисық, и және дөңгелек қисық основная кривая деп тұр. Мұнда біз екі еністі профильден бір еністі профильге өтеміз. Қалай жасаймыз? Мысалы, мына суретте көрсетілген. Мына учаскелерде мынандай екі еністі профиль бар. Мына учаскеде бір еністі. Оған жету үшін біз келесі жұмыстар жүргіземіз. Біріншіден, мына жиекті жүріс жолақтың шетіне қарай көтере бастаймыз. Да, егер оның енісі, жиектің енісі ең нулевой болса, онда біз бірте-бірте мынау жүріс жолақтың енісіне тегістейміз, теңдетеміз. ИП болады. Содан кейін келесі жолы ось нүкте арқылы бүкіл мынау нені, мынандай болды ғой енді біріншіде. Біз оны көтереміз и мынау екінші жолақтың енесіне теңдетеміз. Көрдіңіздер ма? Бірдей болды. Содан кейін ең соңғы несі жұмысы, мынау жиектегі бровка арқылы, ең соңғы бровка арқылы біз бүкіл нелерді көтереміз и мына жердегі жиектің енісін мынау вираж енесіне теңдетеміз. Сонда бізде бір еністі профиль болады. Ал мына участкіде қайтадан жұмыстарды сәйкесінше жүргіземіз. Сонда мына жоспарды қараса, радиусы кішкентай қисықтарды жазғанда біз мынандай схемамен жүреміз. Мына жерде отгон виража дейді. Отгон виража бірте-бірте жаңа нелердің вираждың енесіне теңдетеміз. Сосын мұнда вираж болады. Содан кейін қайтадан екі еністі профильге біз көшеміз. Мұнда центр тартқыш күш әсер еткеннен кейін
біздің көлігіміз мына жаққа жылжуы мүмкін. Сондықтан мұнда біз кенетеміз. Жүріс бөлігін кенетеміз. Кенету мағынасы жолдың санатына байланысты снег бойынша тағайындалады. Тағайындалады. Сонымен біз бүгінгі неде сабақта, бүгінгі сабақта виражсыз және виражбен виражы бар қисықтардың минимальдік радиусын есептедік. Енді айналманың және қисықтың негізгі геометриялық элементтерін қарасақ, ол радиус болады, жаңа суретте көрсеттім, бұрлы бұрышы альфа, қисықтың ұзындығы к, тангенсі, бисектрисі және домер. Домер дегеніміз ол бұл мағынаға біздің өлшеу кезінде метр өлшегіш нені біз жылжытып отырамыз. Ол домер нені еске алады? Мысалы, мұнда біз өлшеуді немен жүргіземіз ғой, дүзумен жүргіземіз. Ал қисықтарды біз енгіземіз ғой қисықтарды, жазамыз. Онда біздің несі трассаны азаяды, қысқарады. Соны еске алып отырып, нежерге біз домердің мағынасына нені металл лентаны жылжытып отырамыз. Яғни домер 2t минус К-ға тен болады. Онда суретті қайталайық нелерді. Бұрыштың басынан екі жағына тангенс. Олар қисықтың басталуы мен қисықтың аяқталуын көрсетеді. Содан кейін басынан бисектриса қойсақ, ортасы болады. И домер дедік. Енді тапсырма, курсты жобаға тапсырмасы бойынша картада трассаның екі вариантын жобаландырасыз, және жол категориясына байланысты қисықтарды минималдық ресурстарын есептейсіздер. Сонымен бүгінгі сабақ бітті. Қорытындысына келсек, біз трассалау қалай жүргізілетіген ретін қарадық. Сосын қисықтардың радиусы не екені, минимальдық мағынасы қалай қабылданатыны анықтадық. Келесі кездескенше сау болыңыздар.